Ділмәр сөз зергер, беделді мәмлегер аңыз адам. Әділдігімен алғырлығының арқасында Тәуке хан оны орта жүздің бас би еткен. Бияз Тәукенің тұсында хан кеңесінің белді мүшелерінің бірі болған. Мемлекет басқару ісіне жиі араласып, ішкі сыртқы саясатта ақыл кеңестер беріп отырған. Қаз дауысты Қазыбектің туғанына 350 жыл. Ағайын армысыздар, мәңгілік тіл бағдарламасында бүгін біз Қазыбектің тарих сахнасындағы орны жайлы сөз қозғаймыз. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Егем Серік Нығметоллаұлы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, филология ғылымдарының докторы, Еуразия ұлттық университетінің профессоры. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Сондай-ақ екінші қонақпен таныс болыңыздар, Жақыпов Жантас Алтайұлы, филология ғылымдарының докторы, Еуразия ұлттық университетінің профессоры. Студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Бүгінгі бағдарлама Қазыбек бидің 350 жылдығына байланысты болғандықтан да баба мұрасына зерделей тереңінен еңсектейміз. Олай болса алғашқы сұрақ екеуіңізге де ортақ сұрақ болар деп ойлаймын. Бұлай болса, Қазыбек бидің қайраткерлігіне тоқталып өтсеңіздер. Қазақ мәдениеті тарихында қаз дауысты Қазыбектің тұлғасы ерекше аталуға тиісті. Біз қазір сол бала кезден бастап біздің еліміз, жұртымыз, халқымыз қаз дауысты Қазыбек бидің Жоңғария хандығына барғанда айтқан сөзін айтып отырады. Оның зиялы қауымында солай. 2015 жылы Қазақ хандығының 550 жылдығында баяндама жасаған Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осы қаз дауысты Қазыбек бидің сол бір керемет лала сөзін, дара сөзін соншалықты тебіреніспен, толғаныспен жеткізді. Ол жатқан философия. Қазыбек қазіргі таңда мынау 21-ші ғасырдың 21-ші ғасырда Қазыбек би тұлғасы өркештеніп жаңағы биіктеп бара жатқан сияқты. Өйткен себебі тәуелсіздік алғаннан бері біздің жаңағы көптеген деректеріміз, Қытай деректері, Ресей деректері, парсы деректері, моңғол деректері осылай толығып, қазір мысалы сол Қазыбек бидің тұлғасын былай толығырақ жеткізуге, толығырақ сипаттауға біраз жаңағы мәліметтер бар. Мынау біздің халықтың санасында қаз дауысты Қазыбек би шешен ретінде, ділмән ретінде сақталған. Ал шын мәнісінде тарихи әдебиеттерде ол қаз дауысты Қазыбек ол мынау қазақтың ұлттық сана тарихында, көркімсөз тарихында, қазақтың жаңағы әскери өнерінде, Қазақстанның саяси құқықтық сот билігі тарихында ерекше. Қайраткерлік. Оның жаңағы қайраткерлігі болғанда ол бір сом тұлға, ол синкретті тұлға. Ол мысалы мынау Абылай хан айтады, мысалы Абылай ханға сұрақ қойылды, 300-дің баласы ішінде батырлығы мен ерше көзге түскен кім дейді. Бірінші дейді қаз дауыс Қазыбек дейді. Ол Жоңғарияға барып біздің жаңағы тұтқынға түскендерді босатып алды. Ауылында үйінде отырып деріп салы жаудан қорқытып біздің тұтқындарды алды. Демек батыр ғой. Міне қайраткер дегеннің өзінде үлкен ұғым бар. Екінші, мына Бұхар жыраудың сөзі бар. Абылай ханға айтқан кезде Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, қаз дауысты Қазыбек, Шақшағұлы Жәнібек, ормандай көп орта жүз, содан шыққан төрт тірек. Қаз дауысты Қазыбек мына жерде батырлардың ішінде тұр. Қазақ тарихында атар алтын әріппен жазылған Қабанбай, Бөгенбай, Шақшағұлы Жәнібек. Шақшағұлы Жәнібек 1742 жылы Ресей империясының Тархан деген атағын алды. Демек, мына біздің Мәшһүр Жүсіптің деректерінде қаз дауысты Қазыбек батырлардың санатында. Ол жаңағы ол қайраткер болғанда, мысалы қараңыз, мынау қазақ билеушілерінің
хаттары, тарихи хаттары бар. Мысалы, бұл айтай, бұл 1744 жылдар, 1750-60-70 жылдар. Мысалы, Әбілхайыр ханның, Барақ сұлтанның, Әбілхайырдың әйелі Бопай ханымның хаттарында Абылай хан, біздің Қаздауыс Қазбек бидің аттары айтылып отырады. Әлі Қаздауысты Қазбектің өзі қайраткерлікке келгенде. Мынау Орынбордың генерал губернаторы болған 1742 1758 жылдарда сонда Неплюб дегенге екі хат жазған. Бұл үлкен саясаткер, үлкен қайраткер болған. Қайраткер болғанда бұл бір көреген қайраткер. Бұл дарабоз қайраткер. Мәселен, Сини империясы. Ол Тәуке хан жаңа өзің айттың, Тәуке хан 300-ді билеу үшін жаңағы ұлы жүзге Төле биді, кіші жүзге Әйтеке биді, орта жүзге Төле би Қаздауыс Қазбекті қайдаған. Ол келем, ол үлкен сұмдық ғаламат нәрсе ғой. Сонда ол мынау Қаздауысты Қазбектің сол замандағы беделі абыройы, мына Цин империясы өзіне мына тарту үшін елшілерін жіберген Қаздауысты Қазбек биге. Тарту таралғыларын жіберген жаңағы. Көрдіңіз бе? Сондықтан кейде мынау тарихта Қаздауысты Қазбек би кейде жаңағы Сәмеке хан, Әбілмембет хан, Абылай хандарға ақыл айтып, жаңағы жарастырып, соларды қанаттандырып, кейде жаңағы былай айтады, қарт адамда қайғы көп дейді. Мен жаңағы қауіп еткен айтамын деген сияқты осындай сөздер де бар Қаздауысты Қазбектің. Енді қайраткерлігі деген бұл кісі жаңағы бір енді Жоңғарияға 3 рет барған елшілікке. 3 рет барған. Ал енді мына Орынборға елшілікке барған. Орынборға Қанжығалы қартбегімен бірге барған. Сонда Орынбор губернаторының алдында айтқан сөзі бар. Жаңағы. Біз жаңағы бірге болайық. Біз тату болайық. Жаңағы үлкен, олар үлкен саясат. Үлкені қазақ халқы, қазақ жұрты жаңағы екі аждаханың ортасында жаңағы жем болып кетпеу үшін осы жағдайды біздің сол анау Тәуке ханмен бірге, Әбілмәмбет ханмен бірге, Сәмеке ханмен бірге, Әбілхайыр ханмен бірге Қаздауысты Қазбек те терең ойлаған. Бұл жағына қайраткерлік ересен. Міне, қайраткер болғанда бұл тұтас бір саңғырлы қасиеттердің иесі. Бір басында шешендік, ділмәрлік, саясаткерлік, жаңағы билік кесім айту, жаңағы қазақтың ұлттық санас тарихында үлкен із қалдырған Қаздауысты Қазбектің тұлғасы Қарағанды 350 жыл өткізіп отыр ғой. Бұл өзі анау ел президентінің кешегі болашақ қабылдар рухани жаңғыру дейтін мақаласына үн қосу. Бұл Келдібектің Қаздауысты атанған ұлы Алталаш 300-ге ақыл айтқан Қазбек бидің туғанына 350 жыл. Осыған орай бабамыздың туған өлкесі Қарағанды жерінде ғылыми конференция өтіп, еліміздің тарихшы филолог ғалымдары арқаға жиналды. Шараның басы баба басына гүл шоқтарын қойып, Құран бағыштаудан басталды. Қаздауысты Қазбек бабамыздың 350 жылдығы келе жатыр. Сол енді осы жерде үлкен бір мәселе көтеріліп жатыр. Оны кітап шығару, дәріптеу, таныстыру халыққа. Мәселен, мынау Түркістан қаласында Қожа Ахмет Ясауиді жатыр зиратында. Сол жердегі біраз ағайындар түркістандық үлкен не көтерді мәселе. Сол жерде Түркістан қаласында Қаздауысты Қазбек бабамыздың несін ескерткішін қою. Ұлттық руханият және Қаздауысты Қазбек үй мұрасы атты бұл республикалық конференция облыс әкімшілігінің қолдауымен жүзеге асырылуда. Шараға мәжіліс депутаты Нұрлан Дулатбеков сонымен қатар Серік Негимов, Жамбыл Артықбаев, Сағынбай Жұмағұлов сынды республика кеңінен танымал әдебиеттанушы, тілші, тарихшы ғалымдар мен белгілі қоғам қайраткерлері жиналған.
мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы бабалар аманатына адалдық таныта отырып, біз ұлттық рухани жаңғыру жолына түстік деп атап айтқан болады. Ендеше еліміз рухани жаңғыру бет алған сәтті алғашқы кезінде Қарағандыда қазақ Қазбек бабамызға арналған конференциясын өз бастауы кездейсоқтық емес, бұл рух үндестігі, ұрпақ сабақтастығы. Аталмыш шараға республика бойынша 120-ден астам материал келіп түсіпті. Оның барлығы сараланып, 76 ғылыми мақала арнайы жинақ болып топтастырылып, жарыққа шықты. Бір топ ғалымдар бабамыздың атқарған ерен еңбектері мен қазақ тарихындағы орны жайында қалам тербеген жұмыстарымен таныстырды. Мақала көп шығар, талдаулар көп шығар, бірақ енді қазақ Қазбек бабамызға ол бір екі кітап көптік етпейді. Мен осы жақында ғана қарадым. Мына 18-ші ғасырдың тұлғасы Суворов. Енді ана Екатерина екінші заманында бір сонда қолбасшылық жасаған 1000-ден артық кітап бар екен. Енді біз енді 1000 жасай алмайық. Енді бір 10 кітап шығаруға болатын шығар деп ойлаймыз. Конференцияның салтанатты бөлімінен кейін жұмыстар билер философиясы, ұлт дүниетанымы мен руханият, шешендік өнер және тіл мәселесі және қаз дауысы Қазбек бидің мемлекет пен құқық тарихындағы орны атты үш секцияға бөлініп жалғасты. Сондықтан бұл әрмен қарай қаз дауысы Қазбек бидің қайраткерлігі де, саясаткерлігі де, ділмәрлігі де, билер институтын дамытудағы рөліне де. Оның жағы әділдік жолындағы еңбек істеріне де баға берілуге тиісті. Арқада билік жүйесін қалыптастырушы деп. Енді әрмен қарай былай сөзімді былай айтушы, мысалы қараңыз, мынау бірінші мынау Тәуке хан заманында Жоңғарияға бірінші елшілігінің тарихын айтып берейін қысқа ғана. 90 биді Тайкелтір биге тапсырады Тәуке хан. Тайкелтір би екі аяқты бір бастыдағы ең ғажап бір жүйрік адам болған, өнері Қарасаннан келген, жаңағы нағыз жаңағы дүлділ ділмәрдің көзі. Содан Жоңғар ол кездегі Жоңғария қонтайшысы қалдан бошақтыға қазақ елшілері барады. Барғаннан кейін жаңағы Қарабас, бұл қазақтар неге келді дейді, бұл қазақтар неге келді екен дейді. Бұлар дұрыс сөзін айтса айтсын, айтпаса қайтсын дегенде әңгіме айтқан. Сол кезде Қарабас ханым келген елшілер аралап жүрсе бәріне көңілі толмай мынау қаз дауысты қазбек бала ғой, жаңағы екі аяғы екі жақта, екі қолы екі жақта ұйықтап жатыр дейді міз бақпай. Сонда анау айтты, мен анау Қарабас ханымның да данышпандығы, мына жаңағы мына бала депті, атқосшы бала депті, бұл мен дүниеге тіреумін, мен ұлтқа сүйеумін деген сияқты. Мынау осал емес, бұл елшілерге анау қонтайшы айтқан ғой, бұлардың аттарын жылқыларын алып қал, өздерін қайтарып жіберемін деп жаңағы, жоқ болмайды деген. Сонда енді келіссөз сөз басталған кезде жаңағы Тайкелтір би сасып қалады. Енді бұл жерде Тайкелтір би сасып қалады да ауызда сөз бітпейді, өлеңді жерге өгіз қойдық деп сөйтіп сөйлеп жүргенде анау қалмаққаны шошып кетеді, бұл өгіз деген несі деп жаңағы, не айтып тұрсың деген сияқты. Сол кезде ана Қазбек бала соны түсіне қойып жаңағы құстай ұшып алдына барып жаңағы біз қазақ деген мал баққан елміз, ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз, еліміздің шетін жау баспасын деп жеріміздің жаңағы дұшпан елімізден құт береке қашпасын деп жеріміздің шетін жау баспасын деп найзаға үкі таққан елміз, достықты сақтай білген елміз, дәм тұзды ақтай білген елміз, ешбір дұшпан басынбаған елміз, басымыздан сөзді асырмаған елміз, ұл мен қызды атадан ұл туса құл боламын деп тумайды, анадан қыз туса күң боламын деп тумайды, ұл мен қызды арақты да жатқыза алмайтын елміз. Сен темір де мен көмір, еріткелік келгенмін екеліктің баласын, телткелік келгенмін егесетін ер шықса, иткелік келгенмін тұтқыр сары желімін жабысқалы келгенмін,
жаң үйреткен жас тұлпар шабысқалық келгенін дұрыс қатын жерінде айтты ғой. Міне сол кезде жаңағы табысу қалмақтың жоңғырайық. Біз енді кейде қалмақ дейміз, ойрат дейміз, жоңғар дейміз, бәрі бір халық. Сонан ана жоңғарая хонтайшысы сенің дауысың қаздай қаңғылдай екен деп қаз дауысты Қазбек деген атақты сол жол алған. Міне енді бұл жерде бір қызықты жайтты айтайын. Біздің тарихи әдебиеттерде, біздің аңыз әңгімелерде әртүрлі варианттар бар, нұсқалар бар. Бұл жерде бір қызықты айтайық. Мынау атақты қанжығалы қарт Бөгенбайдың Бапан деген Бапан би немересі. Бапан биден Саққұлақ шешен, Саққұлақ шешенден Ералы Саққұлақұлы. Ералы Саққұлақұлы 1846 жылы туған, 1938 жылы мына Семейде қайтыс болды. Сол Ералы Саққұлақұлының мынандай дерегі бар. Ералы өзінің әкесі Саққұлақтан естіген екен. Сонда Саққұлақ өзінің әкесі Бапан биден естіген екен. Бапан би мына қаздаусты Қазбек би қартайған шағында, жасы келген шағында сыбаға барған. Кәделі сыбаға. Мына кешегі 1960 жылдарға дейін ауылды үлкен елге тұтқа ақсақалдарға, жақсыларға сыбаға апаратын болған. Мен де апарғам ол сыбаған 60 жылдарға ауылдың кісіне. Сонда сыбаға апарып отырған кезде Бапан би қаздаусы Қазбек би сол 90-нан асып кеткен шағы сонда былай депті. Өзінің сол Жоңғарға бірінші рет барғандығының тарихын айтты. Мен 13-14-тегі кезімде депті. Бара жатқанда Тайгелтір биден сұрадым депті. Не айтамыз деп. Тайгелтір би, Алла аузымызға қандай сөз салады, соны айтамыз деп жөнін айтпа дейді. Сол барғаннан кейінгі жағдай әлгі. Бұл нақты дерек. Өткен себебі бұл жаңағы Бапан бидің Саққұлаққа, Саққұлақ шешенің өзінің баласы Ералы айтқанында. Міне жаңағы осы сөздің тарихы. Сонда үш рет, сонда ана Қазбектің даңқы асқан сол Тәуке ханның ұйымдастыруы ғой енді. Тәуке ханның негізі Қазбектің осындай дана болатындығын таныған Тәуке хан. Енді бұл жерде қаздаусы Қазбек бидің анасы жөнінде бір сөз айтамыз. Қаздаусы Қазбек бидің анасы Тоқмейіл деген анамыз болған. Тоқмейіл мына Қаздаусы Қазбекті сәби күнінде алдына отырып Алладан болар кәсібің, тіліңнен болар нәсібің деген. Бұл жаған Қазбектің жаңағы осындай ел ұстайтын, елге жаңа өнеге айтатын, осындай жаңағы халықтың тарихында осындай өзінің ғажайып еңбегімен, ерен еңбегімен қалатындығын, осы халқының ақыл аузы арқан қазығы болатындығын анасы Тоқмейіл де болжап кеткен. Ұзақ жыл жасаған, былай тарихи деректер бойынша 1667 жыл туған, 1764 жылы дүниеден озған. Қазбектің әрбір сөзі, әрбір ойы ол жолбарыстың құрындай қымбатты. Басымыздан сөз асырмаған еліміз деп қазақтың қайсар мінезін бір ауыз сөзбен жеткізген. Біздің халқымыздың берілген сипаттама осындай ақ болуға тиіс. Міне сол ғасырда айтылған сөз. Біз міне осыны мынау қазіргі мынау мәңгілік ел, ұлы дала елі, кешегі елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру дегенде, міне рухани жаңғыру деген біз қаздаусы Қазбек бидің жаңағы даналық хикмет сөздерін оны жатқа айту емес. Біз оның сөзін, ойын өзіміздің ісімізде, әрекетімізде соны пайдалана білуіміз керек, қолдана білуіміз керек. Біз мына қазір мысалы осы Қарағанды облысы міне сіздер бастап отырсыздар осындай қаздаусы Қазбек бидің 350 жылдығын. Бүкіл мектеп лицейлер, жоғарғы оқу орындар, жаңағы мемлекеттік мекемелер, бүкіл жаңағы осы барлығын біздің еліміз мәңгілік ел болу үшін, гүлдену үшін қаздаусы Қазбек бидің
осындай жаңағы таңалдығын пайдалануы керек. Қазыбек би қазақ тарихында үлкен орын алатын тұлға. Қазыбек би қазақ пен қалмақ арасындағы шайқастарда елді бүтінге келтіруге, ел арасындағы бүтінгершілікке үлкен септігі тиген қазақ тарихындағы тұлға болып саналады. Биыл Қарағанды облысында 150 жылдығы тойлы байланысты әртүрлі шаралар ұйымдастырылды. Ол қазақ халқының үш биінің бірі. Қазыбек би өзі жас кезінен бастап өзі билікке араласқан билердің бірі болып келеді. Қазыбек би бабамыз өзіміздің Қарқаралы ауданынан шыққан атақты өзіміздің үш биіміздің бірі. Міне биыл Қазыбек би бабамыз соған 150 жыл болады. Алла жаса сол той тойленіп жатыр. Қазыбек би қазақтың үш биінің бірі. Кезінде Жоңғар шапқыншылығында Қазақ хандығын сақтап қалудағы бірден бір кемеңгер би. Кезінде Абылай ханды тұтқыннан алып шыққан біздің жерлесіміз биыл 350 жылдығын өткізейін деп отырмыз. Орта жүздің биі болған, өте таңдаулы адам болған. Қазыбек би, ол қаз дауысты Қазыбек деп атаған себебі жаңағы қалмақтардың жаңағы қонтайшысына барған кезде ол өзінің қаз дауысы, біз қазақ мал баққан еліміз, ешкімге соқтықпай жай жатқан еліміз деп жаңағы қалмақ несін бостандық алып берген бай айтқанда. Ең алдымен оның қайраткерлігі дегенде бұл бір тарихи қажеттіліктен, тарихтың толға туынан туған тұлға деп есептейміз. Сол кезеңде Қазыбек би керек болды. Біздің ұлттығымызды сақтау үшін содан туған нәрсе ол бір тарихи қажеттіліктерді өтеді. Оның қайраткерлігінің өзі осы тұрғыдан қарау керек деп есептеймін. Екінші, шешендік өнер дегенде бұл жаңағы қаз дауысты деген сөзге мен сөздің маманы болғандықтан қаз деген ұғым бұрын халық кеңес сияқты сондай бір алқа болған. Енді халықтың аңызында жаңағы дауысы қаз сияқты қаңқылдап сөйлеген деген сияқтылар ол деген халықтың ана тұлғаны тұлғаға деген сүйініші соған деген үлкен құрмет ретінде айтылған нәрсе ғой. Ал жаңағыдай тілдік тұрғыдан келсек қаз дауысы деген сол жаңағы сол қазда бір өзінің пікірі сол бүкіл халық кеңесінің пікіріндей адам деген мағынаны өлтіреді. Содан кейін біз әлі ғылымда материалистік көзқарастан арыла қойған жоқпыз. Сондықтан болар егер бұны материалистік емес көзқараспен қарасақ бұл жерде оның сөзінің күші деген мәселе бар. Сөздің күші. Сөз тауды да тасты да бұзады деген нәрсе осыдан келіп. Тас жарады, тас жармаса бас жарады. Ол рас нәрсе. Біз соған сенуіміз керек. Міне, сондықтан бұны шешендік өнер дегенде ол сөздің шешендігі, көркемдігі бір бөлек жатыр ғой. Енді бұрын бірнеше факторлары бар. Сол кездегі қоғамның соны түсінуі, соны ықпал етуі. Қазіргі адамға қазіргіше сөйлесең ол түсіне ме түсінбей ме? Міне сондықтан да сол кездегі тарихи кезеңдегі оның сөзінің ықпалы керемет болды. Анау жаңағы қалмақ қонтайшы айтады ғой аруақ көрдім бір нәрсе болғандай ғой. Сол мен соған нанғым келеді. Ол бір жаңағы сөздің күші ол. Сөздің адамға әсері. Сондықтан сөзге тоқтау, сөзге жығылу деген
нәрсенің де біз осы Қазыбектің тарихынан, Қазыбектің ғұмыр баянынан білуіміз керек сияқты. Әзірше осы қысқа. Мынау сөздің күші деді ғой, жаңа бір қасиет кие бар дейді. Жаңағы бірінші рет қалмақ қонтайшысына барғанда, жаңағы қалмақ қонтайшысы, Жоңғария қонтайшысы ғой енді, қалдан бошақты қара терге түсіп, малшынып, тілі байынан қапты. Содан кейін қазақ елшілері елге аттанып кеткен кезде, анау уәзірлері сұрапты. Сіз Қазыбек бала сөйлегенде қара терге түстіңіз, тіл аузыңыз байланып қалды, не олай дегенде. Енді қайтейін. Сол Қазыбек баланың екі иығында екі ай уарсылдап тұр деп жауап берген. Ол не рух қой, ол аруақ. Қазыдаусы Қазыбектің де жаңағы киесі, жаңағы ол енді анандай өнер, анандай қасиет, анандай бүкіл батырлық, шешендік, саясаткерлік, әгі сот билігінде жаңағы керемет жаңағы өнер көрсету, ол тегін емес қой. Өзі оқымысты адам, іштен оқып туған адам. Әнді оның өзінің екінші бір нәрсе, мына қазақ тарихында Әнет баба деген кісі болған. Әнет баба білгір болған. Ол Әнет бабаның шәкірті. Әнет баба, мына ел аузы кейбір деректер қарағанда, Әнет баба үлкен оқу бітірген екен. Сол Тибетте мекен, сонан Қазыдаусы Қазыбек, сол Әнет бабаның ауылының қасына барып, көшіп барып бір жыл тұрған. Әнет бабадан көп нәрсе үйренген. Сол өз заманының өзі бір дара шыққан бәйтерек болса, өзі де сол заманның дарбоздарының ішінде жүрген. Міне орта деген сол. Әрбірге жүр. Бүгін хандар, билер, шешендер, батырлар, тархандар, жалғыз тархан ғой, жалғыз тархан, бәрі атақты батырлар ғой. Міне осындай. Қазыбек қара қылды қақ жарған әділ төреші болған. Сол кездегі төрелік бүгінгі медиация дейміз ғой, сот саласында. Ымырашылдық, өз ара келістіру. Бітімгерлік. Бітімгерлік. Сол кезде болса, бүгінде бар. Бірақ сол кездегі төрешілдіктің өзіндік төресі болған Қазыбектің әділдігі өз алдына бір әңгіме. Соған тоқталып өтсеңіздер. Ең алдымен мендегі мәліметтер бойынша, бұның тура биде туған жоқ дейді ғой. Бұның байқап отырсам, елдегі аңыздар, бәрі бұның барлығы негізі ауыз әдебиеті ауызша жеткен нәрселер ғой. Бұның әділдігін байқап отырсам, ол өзінің маңындағылар бар ғой. Ағайын туған. Өзінің маңындағыларының өзіне өте сыни көзқараспен қараған. Бұның ең басты әділдік оның табиғатынан берілген. Содан жаңағы тағы да жаңағы аруағы бар деп отырмыз ғой. Бұл бір тылсым нәрсе, түйсікпен сезілетін. Сосын сол түйсігі оны алдаған жоқ Қазыбек дейді. Сонымен ұстады. Ал енді одан кейін тәрбие, одан кейін халықтың өзіне деген сенімі. Ол уақытта нені халыққа жақпаса ол би болмайды. Халықтың сөзін сөйлемесе, халықтың ойына шықпаса би болмайды. Ал біз би деген сөзді кейін өзгертіп жүрміз. Мынау орыстар билікті, орыстың заңымен биді өзінше араластырғысы келді, сатылған билер кейін шықты. Бұрынғы билерде ондай олай құқы жоқ олардың әділ шешпеуге. Өйткені қоғам орта солай болды. Міне оның әділдігін осыдан көру керек. Оның үстіне ол кезеңде халықты ұстап тұрмаса, сол кезеңдегі тарихи ахуалдың өзі ұлттың тағдыры әлпіл-тәлпіл болып тұрған кезең болады. Сондықтан да халықтың рухын, халықтың қоғамын сақтап тұру үшін де
әділдік керек болды. Онда әділ болмаса, біз ел болмас едік. Қазылаусы Қазбек бидің билігі жөнінде, мұна мәшһүрдің еңбегінде Қазылаусы Қазбектің 6-7 билігін айтқан. Ол билікте жаңағы әділдіктен ауытқымау ғой бастысы. Сон логиканың мықтылығы, сөз ойға тапқырлық. Ойға да тап, ойға, сөзге, пікірге тапқырлық. Бұл жерде ең басты нәрсе сол. Сондықтан халықтың әлгі Қазылаусы Қазбек төвей болуы да содан ғой. Қазтәукенің төвей сайлауы да содан. Жаңағы сосын мына Ресейменен Синий Перес арасында да сол жаңағы осылай белгілі бір біздің ұлттың мүддесіне орай бір концепцияны ұстану деген. Мәселен оңай емес қой, екі аждаханың ортасында мына жақ, мына шығыс жағымыз ол жаңағы темір ноқта. Батыс жағын темір, мына шығыс жағын темір ноқта, батыс жағын жаңағы арқан ноқта. Екі ноқтаның ортасында отырудың өзінде де жаңағы Қазылаусы Қазбек бидің жаңағы логикасының тереңдігі ғой. Бұл өзі логикалық шымырлық. Сөзіңізді жандандырайыншы. Сөзіңізді жандандырайыншы. Анау жас бала кезінде бұның тапқырлық дегенін айтамын да. Әгі бәйгеден озып келген ат менікі деп екі жігіт таласады. Біреуі мынау өзімнің биемнің баласы, біреуі айтады жоқ менің бәленбай деген биемнің баласы дейді. Содан қалай енді қалай сөйлеу? Содан екі жігітті сендер қазір анадан екі қозы ұстап әкеліңдер. Содан кейін неге осындай өзінің екі қозыны береді де анаға барып саласыңдар. Тапқандарың ана қозы егер енесін тапса қай қойдық екен білмейді. Содан жаңағы ана ие болып жүрген адам емес, анау қозыны тура енесін тауып береді. Сосын енді халық айтады, ал енді шешімін өздерің айтыңдар. Жоқ, мынау ат ана менікі деп тұрған, ана бәйгеге шақызып әкелген иесінікі емес, ана жігіттікі. Соған бұл әркімнің ойына, иә, жай адамның ойына келмейтін шығар, жаңағыдай таба қою. Тапқырлықтың бір Қазбек өміріндегі бір мысалы осы деп ойлаймын. Бүгінде Қазбек бидің мұрасы қаншалықты зерттелді, қаншалықты зерделенді? Қазылаусы Қазбек бидің мұрасы, оның жаңағы тұлғасы, оның жаңағы мемлекет тарихындағы еңбегі, ол мына Жамбыл Омаридің Қазылаусы Қазбек бидің кітабында айтылған. Бірақ оны әлі тереңге түсіндіру, өйткені одан бері жаңадан жаңағы архив қойнауларынан деректер шығып жатыр, мағлұматтар табылып жатыр. Сонда әлі қара сомдай түсу керек. Әлі ол бұл басы, ол бұл жаңағы мынау тәуелсіздіктің мына тәуелсіздік жылдарында әрмен қарай мәңгілік ел тарихында ол әлі зерттелуі тиіс. Біздің қазіргі Қазбек би туралы біліміміз әлі аз. Ол жаңағы ол Ресей тарихында, Қытай тарихында, Моңғол тарихында, Парс тарихында бұлар бәрі ол оның барлығы тұр. Сондықтан бұл әлі бұл жаңағы бұл ұлттық тарихты терең зерттеген сайын соғұрлым Қазбек бидің тұлғасында терең зерттеледі. Сол қазіргі әлі керемет бір қарағаттанарлық деп айтуға болмайды. Жаңағы зерттеуге байланысты дегенде енді шешендік өнерді зерттегендер, қазақ шешендік өнерін зерттегендер Қазбекке соқпай кете алмайды. Соның біреуі мына Серік ағамыз. Сіз шешендік өнерді мына Зәки Ахметтің шәкірті, осы Каргудың түлегі, Қарағанды мемлекеттік университетінің түлегі Қасенов Сәкен деген жігіт теориялық тұрғыдан қарады. Одан кейін жаңа мынау Жамбыл, Артықбайдың Жамбылы Қазылаусы Қазбек би деп сыртына атын қойып кітап жазды. Сол сияқты жаңағы сөзді зерттеген кезде сөздің күшін сондай зерттеген кезде тағы да Қазылаусы Қазбекті зерттеу керек. Одан кейін мысалы кейде қоғам қажет етеді.
мысалы кешегі болашаққа бағдар рухани жаңғыруда мынандай қаз дауысты Қазыбекке тікелей қатысты мынандай екі нәрсе бар. Біреуі рухани код деген мәселені дейді. Рухани код қалай пайда болады? Ұлттың рухани код. Әрине қаз дауысты Қазыбек сияқты билердің ықпалымен. Екіншісі, одан кейін ол кісі жаңа туған жер дегенмен қоса киелі жерлер тұлғалар. Тұлғаларды оқыту, тұлғаларды түсіндіру сол солғанда айрықша мән береді. Тағы да бұл да қаз дауысты Қазыбексіз кетпейді. Демек, қаз дауысты Қазыбекті зерттеу жөнінде істейтін істер бәрі әлі көп алда. Ендеше Қазыбек би мұрасы биылғы 350 жылдық мерейтойының аясында емес. Жалпы тарихтың сахнасында әлі де талай рет зерттеліп, зерттелетініне сенеміз. Құрметті көрермен, мәңгілік тіл бағдарламасы бүгінше осымен тәмам. Амандықпен қауышайық.